Ақмола облысында ауылда орналасқан жалғыз мектеп гимназиясы бар. Ол Зеленый Бор елді мекенінде. Оқу орны сапалы білім мен толымды табыстарының нәтижесінде гимназия атанған. Соңғы 3 жылда мектеп түлектерінің 11-і алтын белгі иегері болды. Бұл жетістіктердің барлығы білім ордасында қызмет етіп жүрген ұстаздардың еңбегімен байланысты. Назым Сейдахметова 7-ші сынып оқушысы. Ол бірнеше облыстық білім сайыстарының жеңімпазы, республикалық деңгейде жүлдегер атанған. Назым пәндік олимпиадалардан да, ғылыми жоба байқауларынан да тыс қалмауға тырысады. Мен осы химия пәні бойынша көптеген жобалық жұмыстар жасағанмын. Солардың бірі табиғи индикаторлар біздің балабақшамызда. Осы зерттеу жұмысында маған жетекшім, мұғалімім, яғни өте көп көмек көрсетті. Екеміз бірге сол тақырыпты зерттеп, бірге жаңа ақпараттармен таныстық. Эксперименттердің нәтижесін мұғаліміз екеміз бірге талқылап, қорытынды шығарып, нәтижесіне жеттік. Зеленый Бор мектеп гимназиясында Назым сияқты оқушылар аз емес. Білікті мамандардың жетекшілігімен түрлі байқау олимпиадаларда жүлде алып жүр. Білім ордасында 60 мұғалім еңбек етеді. Олардың қатарында Абырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері, Қазақстанның үздік ұстаздары да бар. Ирина Прохорова бірнеше жыл бұрын үздік ұстаз атанып, арнайы сыйлыққа ие болды. Ол берілген қаржыны өз қажеттілігіне емес, сыныбын әрлеуге жұмсапты. Зеленоборская школа гимназия – это моя родная школа. Зеленый Бор мектеп гимназиясы менің мектебім. Мен осы жерде білім алдым. Енді міне 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келемін. Жұмысымыздың басты нәтижесі шәкірттеріміздің жетістікке жетуі, табысты болуы деп білем. Олардың әрбір жеңісіне қуанып, әрдайым қолдап отырамыз. Мектепте 500-ге жуық оқушы бар. Ұстаздар олардың мүмкіндіктерін барынша ашуға тырысады. Себебі бірі оқуда озат, енді бірі спортта мықты. Бастауыш сыныптарға келетін болсақ, ақбота, пони байқаулары, зерде ғылыми жобалар сайысы бар. Одан кейін қашықтық ұлттық интернет олимпиадасы бар, Қазақстан интернет олимпиадасы бар, қашықтан өткізілетін. Бұл интернет олимпиадасы тек қана оқушыларға емес, сонымен қатар мұғалімдерге де арналған. Сол арқылы оқушылар мен мұғалімдер өздерінің шығармашылығының деңгейінің, өздерінің білім сапасының қаншалықты жоғары екенін көрсете алады. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Сондықтан Зеленый Бор мектеп гимназиясының ұжымы оқушыларды тәрбиелеу, оқыту бағытында талмай еңбек ете бермек. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.